Одан кейін Арыстан бабтың басына барайық. Мынау қараңызшы, біріншісі алдында дүкен тұр. Әлі ішіне кірмей қоя тұрыңыз. Дүкенде тастардың түр-түрі тұр. Анау сатушысы айтады. Мынау тас бүйректі қорғайды, мынау сирақты қорғайды, мынау бауырды қорғайды, мынау асқазан, мынау көзден, мынау сиқырдан қорғайды, мынау үйіңді қорғайды, мынау машинең. Тастар ондай мамандықты қай жерден алып келген? Бұл халықты алдау емес па? Сауда жасау үшін. Ал тарихшысы не деп жатыр? Арыстан баб. Міне сіз енді кітапқа тоқтайтын адамсыз ғой. Осын сол жерде дәлелдейміз енді. Бұл рас па екен, рас емес пе екен? Арыстан баб бұл сахаба дейді. Сахаба болған дейді. Негізгі аты Сальман әл-Фарс деп айтады. Сол жерде айтады, жазулыда тұр. Сальман әл-Фарс деп айтады. Енді сіз аға біліміңіз бар адамсыз да? Сальман әл-Фарс ол кім болған? Ол Иранда Аспахан деген жерде дүниеге келген адам. Сальман әл-Фарси парсылық Сальман деп өз аты айтып тұрған жоқ па? Сальман әл-Түркістани деген жоқ қой. Сальман әл-Фарси дүниеден өткен жері оның Ирактың Мадаин негізгі сенімдірек деректерде. Ирактың Мадаин деген жерінде дүниеден өткен Сальман әл-Фарси радиаллаху анху, оның үлкен тарихы бар. Мына кісілер айтады, мынау Арыстан баб негізі Сальман әл-Фарс деп айтады. Енді бұны қайдан алды екен? Міне мен Арыстан бабты өзін құрметтеймін, бірақ мен оған өтірік нәрсе қоспаймын, оған тарих. Одан кейін Укашатаға барайық. Бір қызық айтайын. Укашатаға барамыз. Мен кеше бардым ғой мен. Бара жатқан кезінде алдында өмірі ешкім естімеген бір қызықты айтайын. Сіз білесіз ба, Ерғоян деген сахаба. Бара жатқан кезінде жаңа несі шақырады. Шырақшы, бергел, мынадан асып кетпеңдер Укашатаға. Ерғоян деген сахаба бар екен. Енді кірдік, сұрап жатырмын ғой мен. Өрді сұрап жатырмыз. Бұл кім болған десе, бұл сахаба болған. Кім болған сахаба болғанда да? Бұл Укаша атаның полководеці болған дейді. Бойы 23 метр болған дейді. Қараңыз, ана Укаша атаның жанында отқан тарихшы, Укаша атаның метрін 3 метр болған дейді. Мұнау 23 метр болған дейді. Өйткені ұзын қабір тұрды. Екі келіспеген екен. Қалай ойлайсыз? Сіз біліміңіз бар адамсыз ғой. Укаша ата 3 метр, жанында Ерғоян деген 23 метр сахабаны естігенсіз бе? Болған ба сондай да? Сөйтіп сол жерде отырып жіберіп жатыр әңгімені, шайып жатыр енді. Анау жанында отырып алған. Енді қараңызшы, ақыры сол адамдардың басына баруға болады деп жатырмыз. Барайық, бірақ кімнің басына барып жатыр алдымен біліп алмадық па? Біреуге жұмсардың алдында қай жерге барып жатқан біліп алмадық па? Ерғоян деген кім? Енді қараңыз, әдебім осы ма? Валлахи биллахи деп айтайын. Сол жерде отырсақ алдымызда 4 әйел кіріп алған отыр. Біреуінің юбкасы тізесінен жоғары. Валлахи деп айтам, тізесінен жоғары ашық. Көкірек қолы мынандай. Кәдімгі ашық әйел отыр. Әдебі осылай ма еді? Осылай орындалатын бет? Истиғасы. Сіз айтып жатсыз, имам Шафии Абу Ханифаның басына, имам Азам Абу Ханифаның қабірінің басына баратын тұғын деп. Имам Шафии кім болған ол кісі? Ол кісі бұл нәрселерді беске өте керемет білген адам ғой. Ол әуретін ашып барған жоқ шығар ол жерге. Ол әдебін, шарттарын білген шығар барған болса. Сосын айтады жаңағы тарихшы айтып келеді да, не деп жатыр? Намаз оқы деп жатқан жоқ. Ораза ұста, Құдайдан сұра деп жатқан жоқ. Екеуін де айтса жарар еді ғой. Не дейді? Керемет жасадыңыздар осы жерге келіп. Егер осы жердегі зияраттарыңыз қабыл болып кетсе, қарсаңшы, қабыл болып кетсе, Алла тағала сіздерге гений бала береді деп. Міне мен естіген сөзімді айтып отырмын мен. Ертең бірге барамыз, сол кезде тағы естиміз осын. Дәлелдеп берем. Мен өтірікші адам емеспін ғой, мен естіген құлағыммен естігенді айтып жатырмын. Сөйтіп айтады соңында. Бұл жерде мынау Ерғоян, Құдайдың құдіреті, сол имам Шафии, имам Азам Абу Ханифа, осы ислам тарихшылары осы Ерғоян деген сахаба жайлы білмеген екен да, сол жердегі шырақшы біледі екен да. Қалай ойлайсыз? Енді қараңыз. Сөйтіп айтады. Бірінші осы жерге келген кезде
Укашаға кірмей тұрып, бірінші осыған кіру керек. Айтпесем дұрыс болмайды зиярат дейді. Мен сұрап жатырмын, оны кім айтты десем, Укаша ата солай айтқан дейді. Маған келетін болсаңдар, ер қояннан асып кетпеңдер, бірінші соған зиярат етіңдер деп Укаша ата айтқан дейді. Енді осыны қалай ойлайсыз? Халықты алдау емес па? Одан кейін Укаша атаның басына бардық. Басында отқан шырақшы. Енді бейнероликтарды ашыңыз, интернетке кіріңіз да, Укаша атаның тарихы деп ашыңызшы. 3 шырақшысы 3 түрлі тарих айтып береді. Тұр мына жерде. Мен өтірікшіл деме, мен жайлы сөйлемей-ақ қойыңызшы. Кіріңіз да көріңіз. 3 тарихшы 3 түрлі айтып береді, шырақшылары. Ал енді қазіргі отқан шырақшысы тіптен басқа нәрсе айтады. Бұл айтады, Укаша бұл сахаба болған, негізгі аты ақ көсе болған. Арабтардың тілі келмегендіктен, сол жерде біз тыңдап отырмыз ғой. О арабтардың тілі келмегендіктен, о ақ көсені Укаша деп атап кеткен. Бұл сахаба болған. Пайғамбар салсам мөрін сүйген жалғыз сахаба осы болған. Енді сіз кітапқа тоқтайсыз. Шын Укаша кім еді? Укаша ради. Егер сол пайғамбар сам мөрін сүйген Укаша жайлы айтып жатқан болса, радиаллаху анху, мен Укаша атаны мойындаймын. Бірақ ол қай жерде қайтыс болған? Ол Кентауда қайтыс болмаған. Ол Нәжд деген жерде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болғаннан кейін, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болғаннан кейін Мусаллама кәззаб деген, мен пайғамбармын деген мұртат шыққан, сіз білесіз тарихты. Соған қарсы соғыста Сабит радиаллаху анху екеуі барлаушы болып кеткен кезінде сол мұртаттардың қолына түсіп, сол жерде өлтірілген, шахид болған Укаша радиаллаху анху пайғамбар саллаллаху мөрін сүйген. Ал бұл жерде жатқан кісіні, енді жарайды, басқа Укаша болса мен келсем, бірақ бұлар өздері айтып жатыр ғой, сол жерде жазулы тұр, көрсетем. Өздері айтып жатыр ғой, Укашаның пайғамбар саллаллаху арқасын сүйген Укаша сахаба осы деп. Енді міне сізбен менің барғанымның маған жеңілдеу болатыны, олар маған кітап арқалаған ешексің деп сенбейді ғой олар. Олар тек тарихтан сөйлейтін. Сіз кітапқа тоқтайсыз ғой, оларға енді сіз дәлелдеп бересіз, бұл Укашаның ол Укаша емес екенін. Не дейді? Осы жерге келген, одан кейін дін дұшпандары, қараңыздар не деп айтады? Бұл Укаша радиаллаху анху суға батпайтын, отқа күймейтін, қылыш өтпейтін адам болған екен. Керемет па? Сөйтеді да не болады? Оның намазда денесі босайды екен дейді. Осыны білген жаулары, бірақ қараңыз, намаз деп жатыр. Таң намазында деді ма? Намаз оқытын кезінде келіп басын шапқан екен. Сөйтіп не дейді? Қараңыз, ең қызығы осы. Басы жерге түскен кезде домалап дейді. Періштелер, бұрынғылар бұны айтпайтын. Бұрынғылар бас домалап барып колонкаға түсіп кетті, құдыққа түсіп кетті деп айтатын. Бұл не дейді? Періштелер оның басын ала жөнелтті дейді. Періштелер кім көрді? Осы хабар қайдан келді? Хотя бы осы бір жерді түсіндіріп берсінші. Осы хабар қайдан келді? Періштелер бір нәрсені істегендігі жайлы не Құранда келу керек хабар, не пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінде келу керек хабар. Жай біз сияқты адамдар ана періште келіп ананы бүйтіп кетті деп айта алмаймыз ғой біз. Енді Укаша радиаллаху анхудың басын періштелердің алып кеткендігі жайлы қайдан алды бұлар? Мен мына халыққа ырза боламын ғой. Халық неге кейбір кезде кейбір адамдар сонша соқыр болады? Мұны айтып жатырмын ғой, маған сенбей қойыңдаршы, басына барып дәлел сұрасаңдаршы, айналайын-ау, ішейін деп жатқан нәрсеңден мынау не деп сұрауға болады ғой. Мен бұның бәрін міне халыққа жаным ашығаннан кейін сол жерге барып ақша құртпаса екен бекерге деп айтып жатырмын бұның бәрін. Енді Қожа Ахмет Яссауидің басына барып истихоса жасай ма, оны әдебімен, шартымен дұрыс жасса ешкім еш нәрсе демейді ғой оған. Бірақ кім үйретіп жатыр оған? Біз тек қана аруақтың басына бар деп жұмсап жатсыздар. Бірақ оның әдебін, оның шарттарын кім үйретіп жатыр оларға? Мен бахавист емеспін. Мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының айтқанынан шыққан адам емеспін. Оларға қарсы сөйлеген адам емеспін.